жөндеу жұмыстары қарқын алған шолыхов көшесінде автокөлік пен мотоциклдің қатысымен жол көлік оқиғасы орын алды ауруханаға екі тұрғын жеткізілген Салғызметкерлер қызметкерлері мән жайын анықтап жатыр бұл оқиға осы аптадағы жеңіл автокөлікпен мотоциклдің қатысымен орын алған төртінші апат күрделі жөндеуге жабылған шолхов көшесінде 27 жетінші шілде күні таңғы сағат тоғыздар шамасында шетелдік көлікті тізгіндеген 1972 жылға асамат азамат қатарында келе жатқан мотоциклді көрмей қалыптымыс мотоциклді жаншып өткен темір тұлпар иесі жүргізуші мен жолаушының денсаулығына зақым келтірген Бригада скорой помощи доставлены двое мужчин жедел жәрдем бригадасы облыстық көпбейінді аурухананың травматологиялық бөлімшесіне жол апатынан зардап шеккен екі ер адамды жеткізді науқастарды хирург травматолог нейрохирург және реаниматолог мамандар толықтай тексерістен өткізгеннен кейін бір мың тоғыз жүз тоқсаныншы жылғы азаматта бірнеше дене жарақаты барын анықтады бастың жабық ми жарақаты ми шайқалуы диагноздары қойылып жедел түрде ота жасалды сондай ақ мың тоғыз жүз тоқсан тоғызыншы жылғы тұрғын травматолог дәрігердің кеңесінен кейін тұрғылықты мекенжайы бойынша тіркелген емханаға жолданған батыс қазақстан облысы полиция департаменті жол апатына қатысты былай деп хабарлады аталған факті бойынша қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің үш қырық бесінші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде батыс қазақстан облысы полиция департаменті барлық жүргізушілер мен жолаушыларға жаяу жүргіншілерге жолда абай болып жол ережелерін қатаң сақтау қажеттігін ескертеді айта кетсек жиырма жетінші шілде күні ақсайда автобус пен жеңіл автокөлік соқтығысып жүргізушінің өміріне қауіп келген еді айым сүлейменова олег писаренко аймұрат жағыппар тдк қырық екі телеарнасы